Ал енді шахарымыздағы жаңалықтарға бет бұрсақ. Алматыдағы жерісті жолдар тоналуда. Бәзбіреулер Әл-Фараби даңғылы бойына орналасқан жүргінші өткелінің әйнектерін үптеп кетіпті. Ал кейбірін шағып тастаған салдарынан тұрғындар жерісті жолмен жүруден жүрексінуде. Сұғанақшылар осылайша кәсіп көзін ашып алған ұқсайды. Өйткені мұндай бұйымдардың бір данасы 150 мың теңгеге сатылады екен. Шашкиндағы аспалы көпірдегі қауіпсіздік терезелердің бір данасы 150 мың теңгені құрап отыр. Және ол тек бір жерде жасалады. Біз қазіргі уақытта оларға тапсырыс бердік. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл жерісті көпірінің пұшайман күйге түскеніне бір айдың жүзінде уақыт болыпты. Одан бөлек бет қаратпайтын сақылдаған сары аязда жүргіншілер жолы құдды бір мұз айдынына айналып шыға келетін көрінеді. Азаматтар тайғанап құлап, жер бауырлап, ауруханадан бірақ шықпаймыз ба деп үрейленеді. Білмедік енді, мен кеше салқыннан сынған шығар деп ойлағам. Жоқ, негізі 5-6 алып кеткен. Здесь однозначно не скажешь, здесь и воспитательная работа подростков. Мамандардың айтуынша, әйнек пен темір терсектерді теріп, өткелдің тасталқан шығаратындар әрекеті тиылмай келеді. Жыл ауысқан сайын сан артуда. Ұрлықшылар бұдан былай ұсталатын болады. Өйткені мамандар келешекте бейне бақылау камераларын орнатуды жоспарлап отыр. Еркебұлан Әбдірайымұлы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.